Мейрам қарсаңында студенттерге 5 миллион теңге сыйақы берілді. Мақсұт Нәрікбаев университеті 30 жылдық мерейтойын атап өтіп, конкурс ұйымдастырды. 5 команда бақ сынады. Жеңімпаз топқа 5 миллион теңге ақшалай сыйлық берілді. Шоуға 5000-нан астам адам қатысып, жекпе-жек сарайының сәнін келтірді. Кеште эстрада жұлдыздары өнер көрсетті, ал университет түлектері де келіп, ғаламат шоудың куәсі болды. Өзіміздің университетіміз әртүрлі жетістерге жетіп жатыр. Сол жетістердің бірі әрине еуропалық аккредитациялық агенттіктердің өтуі, сонымен қатар жақында ғана Ұлыбританияда британдық QA агенттігінің аккредитациясының өтті. Бұл дегеніміз енді біздің университетіміздің түлектерге берілген дипломның осы әлемдік деңгейде танылуы, және сонымен қатар біздің түлектеріміздің әлемдік деңгейде кәсіби маман ретінде танылуы болып табылады.